Экспо'нун курулуш жумуштары аякталууга жакын. Бирок улуттук компаниянын төрагасы Ахметжан Эсимов Казакстандын туристтик әлеуетинин төмөн экендигине алаңдаушулук билдирип отур. Тепти чеделден келүүчүлөрдүн кызыгуучулугун арттыруу үчүн бирнеше усунуш да жасады. Экспо 2017 Астанада өтөт дегенде карсы пикир айтып сынга алгандар көп болгон. Көрме эл экономикасын тұралатады дейтиндер әлі де азаймай отур. Алайда Ахметжан Эсимов Кытай эмес. Экспо нағыз дағдарысқа қарсы дүние деп отыр. Мы говорим о том, что проект Экспо, оно в этот кризисный период оказался, можно еще назвать, антикризисным проектом, поскольку дало возможность создать новые рабочие места. Бұлай дейтіні, Экспоның арқасында 46 мыңдай жұмыс орны құрылыпты. Одан бөлек отандық компаниялардың халықаралық көрмеге қатысатындығы тағы бар. Дайындықтың аралық нәтижесін осылай тұжырымдаған Ахметжан Эсимов алғашқы нысандардың аяқталып қалғанын да жария етті. Енді көрмеге қатысушылар мен келушілерді қарсы алу мәселесі өзекті болып отыр. Өйткені Экспо өткелі отырған Астананың өзінде бұл бағытта шешілмеген түйткілдер жетерлік екен. Жаңа айтылып өтті, қаншама адам келетін, шетелдік адамдар. Олармен бірге жүретін гидтер жеткіліксіз. Ертең Қытайдан көп келеді ғой бізде. Қытай болсын, Америкадан болсын, қай жерден болсын, ағылшын тілін, Қытай тілін олар білу керек. Туризм мәселесінің ақсап тұрған Есімов Мырза да ерекше атап өтті. Ұлттық компания басшысының айтуынша, 5 миллион тұрғыны бар Грузияға жылына 2 миллиондай турист келеді екен. Ал біздің елде бұл көрсеткіш бар болғаны 70 мың адам шамасында. Айта кетерлігі, Экспо 2017 көрмесін көрушілерге арналған туристік пакеттердің бағалары белгілі болды. Халықаралық шараны тамашалау үшін 3 күндік турға ең кемі 40 мың теңге төлеу қажет екен. Бақтыр Әлібай, Нұркен Тоқмұрин, Лаура Жанқабылова, Информбюро, Астана.